Мына тәжірибеде магнидің мұздатылған көмір қышқыл газында жанатынын көруге болады. Жанғанда жарық беретіндіктен, күнделікті өмірде сіз бен біз бұл құбылысты фотоаппараттан пайда болған жарқыл ретінде көріп жүрміз. Сонымен қатар, бұл құбылыс отшашу кезінде де байқалады. Ал калий хлоратының жануы қауіпті келеді. Оны балқу температурасына дейін қыздырғанда, ішіне түскен кез келген зат хлораттың ыдырауына әкеледі. Бұл дегеніміз жарылыстың пайда болуы. Қазіргі таңда қосылыс ұшақтарда, жерсерік станциялары мен қайықтарда оттегі көзі ретінде қолданылады. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, химия саласы күрделі, әрі қауіпті. Сол себепті қауіпсіздік шараларын алдын ала қарастыру керектігін тәжірибелі маман да айтып өтті. Газдармен жұмыс жасаған уақытта, оларды ескеген уақытта оның өзіне қарап желпуіне тіке қарамау керек. Қышқылдармен негізгі жұмыс жасаған уақытта міндетті түрде қолына қолғап, үстінде халаты және көзіне қорғаныш көзілдірігін тастамаса деген. Себебі енді кейде балалықпенен оны мысалы үшін ұмытып кетуі мүмкін. Қызға олар әдейі емес, олар мысалы үшін сол жасалған эксперттің қызға отырып, олар кейде есінен шығарып қояды. Сондықтан еске десе қоямыз. Осыларды есте сақтап отса, оларға ешқандай қауіп жоқ. Бірақ оқушылар үшін химия пәнінің маңызы қандай? Енді химия саласы бойынша шүкір оқушылардың жайлап жетістіктері бар. Осы ғылымды үйрене келе олар мысалы үшін осы мұнайлы астананың арқасында осы мұнайға байланысты мысалы үшін әртүрлі шөптердің құрамын дәрі жасау бойынша немесе өзінде шығатын әртүрлі қалдықтарды өтелесе жасап, содан мысалы үшін басқа да бір биологиялық пакет жасау, биологиялық әртүрлі пакеттер жасау мысалы үшін уақытымен бір жыл пайдаланасың, одан кейін өзін өзі жоқ болып кетеді. Мысалы үшін қазір пакеттер бар ғой, мысалы үшін біраз уақытқа дейін тұратын. Олар осыны ізденіп жасап жатыр. Расында да оқушылардың бұл салаға деген қызығушылықтары зертхана ішінен байқалды. Өйткені олар бір қоспа мен екіншісін араластырғаннан кейін одан қандай сұйықтық пайда болатынын мүлтіксіз айтудан бөлек формулаларын да жатқа білді. Яғни оқушылардың мақсаты Менделеев секілді элементтер кестесін жасамағанымен болашақта халыққа пайдалы құрал ойлап табу. Осы Назарбаев зияткерлік мектептерінің ұйымдастырған жобасы, яғни туған елге тағзым жобасы арқылы біздің сынып Астана қаласына барып келген болатынбыз. Сонан Астана қаласының суын және Атыраудағы Жайық өзенінің суын екеуін салыстырып көрген болатынмын. Бұның нәтижесінде Астана қаласының суы тазарырақ болды. Содан кейін маған мынандай ой келді. Неге Атыраудың суын тазартпасқа, осы Атыраудың тұрғындары Жайық өзенінің суын күнделікті тұрмыста да, басқа да өнеркәсіптерде де қолданады. Мысалға, Астананың суының pH-і ол нормаға сәйкес келсе, ал Атыраудікі ол қатты жуықтамады және де бұнда мұнай қалдықтары өте көп табылды. Аружанның идеясы мұнымен шектелмейді. Ол болашақта суды ғана емес, ауа тазартатын құралды да ойлап табуға талпынып отыр. Оның құрбылары да сан түрлі ойларымен бөлісті. Осылайша көзі ашық, көкірегі ояу білімді ұрпақ ел келешегінің салауатты өмірін қалыптастыруға үлес қосуға асығуда.